Selametsiz mi görmendere? Bugün sizlemin Keanu Reeves'in özde kinolarındere. Constantine filmine şöyle rastayınız. Кино басында Мексикада ерігіп отырған екі жігіттің біреуі кенеттен жасырын шұңқыр тауып алып, нацистік туға оралған нәрсені ашса, пышақ тауып алады. Сол арада бір тілі нәрсе болады. Ол орнынан тұра салып, досына мән бермей жүріп кетіп, трассаға шыққанда деп көлікпен өлердей соғысады. Бірақ адам емес, керісінше көліктің түгі қалмайды. Оның қолында мынандай символ пайда болады. Досы да біз сияқты не болып жатқан түсінсе бермасын. Жігіт түк болмағандай жүгіріп кетеді. Лос-Анджелеске ауысамыз. Әйел қызының бөлмесіне шай алып келуге келіп, есікті ашып қалса, мынаның куәгері болады. Үрей бүкіл үйге есіледі. Көп ұзамай такси келіп, одан тасталған темекінің артынан бір еркек түсіп, ішке кіріп, тағы да шылымын алып, оның таныс. Шіркеу қызметкер келіп, күлгеніне рахмет деп жоғары көтеріледі. Уайымсыз ішке кіріп, байланған қызға күн сәулесін түсіріп, арнайы талисмандарды оған кезек-кезек түсіріп, біреудің көлеңкесі түскенде, оның жаны шығып кете жаздайды. Қасына келіп, жексірін, мен Константинмін деп, маңдайына талисман басып еді, әптен қиналып, қимылсыз қалады. Жай мойнына құлағын қойса, нахарас. Маған дереу үлкен айна алып келіңдер деп бұйырып, өзі сымдарды босатып, терезені сындырып, төменде көлікте палаша жыртылып отқан Чаз Креймер есімді көмекшісіне көлікті дереу ал дейді. Келген айнаны төбеме қойып ұстаңдар, бірақ көздеріңді ашпаңдар деп қыздың көзін жұмады. Біреу көзін ашып қалып еді, шаш сақалы ағарып кетеді. Қыз тыпыршып, тыныштала қоймайды. Ішіндегі бір тіршілік иесі сыртқа шалмай жатқан сыңайлы. Өзіңе қара міне сұмырай деп көзін ашса, ішіндегі тіршілік иесі айнаға кіріп кетеді. Қожайыныңа сәлем айт деп, ал тартыңдар дейді. Бірақ айна тіреліп қалады. Ішіне қобыжық сыртқа шығуына көп қалмады. Әйтіп бүйтіп, айнаны шығарып жіберіп, жерге түсіп, ішіндегі нақұрысымен бірге шашылып кетеді. Қыз өз қалпына келеді. Джон тағы да темекісін тартайын деп тұрғанда, үйден әлгі пышақтың суретін байқап, өзімен алып кетеді. Төмен түсіп, Хеннесидің қорғаушы амулетін шешіп, біртүрлі жағдайлар болып жатыр. Өзіңнің тылсым күштерді сезу қабілетіңді қолданып, көзге түсер жағдай болса, маған хабарын бер дейді. Кейіндеу детектив қыздың шіркеуде папаға мен жұмыс барысында адамды өлтіріп қойдым. Басқалары бір ат жасамайды. Мен ақ сондай жағдайға тап болам деп түсінбей ақталып отқан көреміз. Түнде ұйықтап жатып деп оянып кетеді. Ауруханада жатырау. Орнынан тұра салып, жоға шығып, қолынан әлгі мексикандықтан көргендей белгіні байқаймыз. Бір дауыстар естіріп, келесі кадрда қыздың шыңнан құлап, көз ашық болса да көз жұмғанын көреміз. Ұйқысынан атып тұрады. Жаман түс екен. Басқа жақта Джон ваннаға келіп қан құсады. Жағдайы мәз емес ау. Таныс докторына келіп, темекі көп шексе не болатындығын көреміз. Еркектің өмір сүруіне ұзақ қалмапты. Әйелге көмектесе аласың ба десе, жоқ, кешір, қолынан келмейді десе, ол өй деп ары қарай темекісін шегіп кетеді. Таңертең Анжеланың түсінде көргені шынайы болған оқиға екендігін аңғарамыз. Өйткені өз өзіне қол жұмсаған оның егізі Изабелла екен. Бірақ қыз, жо, ол өз өзін өлтірмес еді десе, әрпесі, бірақ барлығы видео жазбаға тіркелген дейді. Төмен серде ішінде Джон кетіп бара жатқан лифтке үлгере алмай қалады. Ал Мексикада әлгі еркек сапарын жалғастырып, сиырлардың қасына өтсе, барлығы өзімен өзі қырылып құлай бастайды. Қолынан темекісі түспейтін Джонға көзілдіріктегі еркек келіп, келісу айдаһардың тынысын. Мысырлық қоңыз тәрізді қару жарақтар алып келеді. Сосын оған қызбен болған жағдайда айтып берсе, жоқ, ондай сайтаның сарбаздары біздің дүниеге кіре алмайтын еді ғой деседі. Соңында жетелуге қарсы дәрі бар ма десе, оған мынаны береді. Кешке оның шәкірті бола алмай өліп жүрген Частың машинасымен шіркеу ма кітапхана ма бір жерге келеді. Сөйтсе ол жерге Анжела да келіпті. Қыз оны лифттен көргенін есіне түсіреді. Қыз папаға келсе, Джон басқа біреуге келгенсің әлі. Әйелден першенкі сияқты қанаттар жайылады. Бірақ қап қара. Оның есімі Габриэл екен. Мына жерде Анжела пападан егізінді шіркеу қағидаттарына сәйкес көмекші десе, папа жоқ қызым, ол өз өзіне қол жұмсады. Оны олай көме алмаймыз деп көнбейді. Джон мұнда әйелге сайтандардың күдікті қимылдарын айтып, артынша менің арғы дүниелік болатын күнім жақындады. Мен қанша әзәзілдің атармандарының көзін жойдым. Құдай сол үшін маған көмектесетін шығар десе, Габриэл, жоқ,
Ондай әрекеттер үшін марапат болмайды. Сен сенуің керек десе, «Е, мен сенемін». «Жоқ, Джон, сен сенбейсің, сен бәрін білесің». «Енді не істеймін? Толғаннан арғы дүниеліктерді көремін. Білесің ғой, неліктен өлім қажет? Шіркеуге келмеген үшін бе?» «Жоқ, Джон, сен күніне 30 шылым шеккендіктен өлесің. Өміріңді солай сүргенің үшін тозаққа аттанасың. Бұл тағдыр», дейді. Құйып тұрған жаңбыр астында қызға әдемі ауа райы екен иә деп жүгіріп кетеді. Анда Хеннесси әртүрлі газеттерді трансқа түсіп, қолмен түртіп-түртіп оқып шығып, ақыры Изабелла жайлы мақалаға келіп тоқтап қалады. Бұл мәселені ойлап, Анжеланың да басы қатып отыр. Видео жазбаны көріп отырып, қыз Константин деп айтқандай болады. Қайта көрсе, олай айтпайды. Есімді жазып алады. Қоңырау шалынады. Алса, үн жоқ. Қойса, қасындағы басқа бөлме, үйлердегі телефондардың барлығы өзімен өзі звондай бастайды. Жаңбыр астындағы Джон билбордтардан «Сіздің уақытыңыз шектеулі. Жаңа көлік сатып алыңыз» деген жазбаға назар аударып, тағы да ғарқылдап жөтеліп жатқанда қасынан егеу құйрық теңіз шаяны өтіп, біреу «Досты» деп темекі сұрап қалса, деп жәндіктерден құралған сайтанмен шайқасқа түседі. Оған келіп, «Басыңды керек емес жерге сұға берме, жын шығарушы» деп айтады. Джон текетірес кезінде қару бар қорапшаны түсіріп алып, әйтеуір алып, трассаға шығып, анауда шыға салып еді, деп өтіп баратқан машина соғып кетеді. Не бәле өзі? Ары қарай Midnight клубына баратып, жабысқақ түшес, мен де барайыншы десе, Джон, ал кіргізе ма сені көрейік деп, ішке Джон картаның артындағыны оңай айтып кіріп кетеді. Артынан келген бала да мәстермен соны қайталаса өткізбейді. Қараса, картаның артындағы сурет өзгеріп кетіпті. Бұл сонда да қоя қоймайды ғой. Сөйтсе бұл қандары аралас, арғы дүниеге қатысы барлардың мекендейтін жер екен. Midnight-қа келеді. Ол жақсы мен жамандықтың ортасында тұрған құдіретті оккультист екен. Ескі танысына жағдайы мәз еместігімен сайтандар жайлы айтса, ол қой енді, шірей сайтандар біздің әлемге кіріп кете алмайды, құлақтан теппе деп сенбейді. Джон, мақыл, мен сенің столыңды ала тұруға келдім, дейді. Ол, жо, бұл қауіпті, бере алмаймын дегенде артынан біреу келеді. Балтазар. Дібәрі неме, сені қазір тозаққа аттандырам десе, Midnight бұл жерде ондайға рұқсат жоқ, дейді. Джон жөтеліп мөтеліп клубтан шығып кетеді. Үйінде отырып өтіп баратқан өрмекшіні стаканмен жауып, ішіне өпіріп, менің өміріме қош келдің, дейді. Есік тоқылдайды. Ашса Анжела. Бос емесім деген соң белгісін көрсетіп, іште сіздің экзорцизм, оккультизммен айналысатыныңызды білемін деп егіз жайлы сөз етсе, енді егізіңіз псих аурухана жатса, солай қайтыс болатынына таң қалып тұрғаным жоқ. Қыз, жо, ол алдын сайтандар жайлы көп айтатын еді десе де сенбейді. Анжела жынданып, әлгі өрмекшіні босатып, ғайып болады. Сол мезетте сыртта біртүрлі көлеңкелердің ұшқалақтағын көріп, қызға жүгіріп келеді. Сөйлесіп тұрғандарында жарық ығыжырлап, алыстағы лампаларда кезек-кезек өше бастайды. Дала түнек болып, бір нәрселер ұшып жүргендей болады. Қыз қаруын алса, «Тастай сал, пайда жоқ» деп, бір тақуа әйелдің мүсінінің қасына келіп, оның да сәулесі сөнгенде, «Көзіңізді жұмыңыз» деп, мынаны істеп шұбырған сайтандардың барлығы күлге айналып кетеді. Қане сайтандар жоқ деген деп, Анжелаға бұрылып, маған келген жоға егізіңіз өзіне қол салмады десеңіз тексеріп көрейік, дейді. Қыздың үйіне келіп, шылапшынға су құйып, оған аяқ киіммен кіргізіп, қолына егізінің мысығын алады. Қыз сияқты не қуып отыр дейтін шығарсыздар. Қызға пәтерден шыға тұр деп, мысықтың көзіне темсіреп қарап тұрып қалады. Қыз есікті жапқан сәтте көпіршіктен көбейіп, мысықтың көзі тарылып, еркек тозақсың айлы әлемге тап болады. Қолынан домалақ алып, жүріп кетеді. От пен күл аралас дүниеде тек жоқ сияқты, бірақ төмен түсіп азаптанып жатқан адамдарды көреміз. Сайтандар да жиналып бастайды. Ана жерде Изабелла секірейін деп тұр. Алғашқы сценалардағыдай қолындағысын алып тастай салады. Джонаны қағып алуға жүгіреді. Сайтандар да жылдамдатады. Ақыры зорға секіріп, қағазды ұстап алып, домалақты сындырып, біздің әлемге оралады.
істі тітін-тітін. Қызға қолындағысын беріп, егізі өз-өзін өлтіріп, қарғысқа ұшырағанын айтады. Еркек арба дүниеге барып келіп, қатты қарны ашып қалған сияқты. Хеннесси сол мезетте мәйітханаға кіріп, Изабелланың мәйітіне келіп, қолын ұстап қалса, дір ете қалады. Сұп-суық бөлмеде басынан түтіні шығып тұрған еркектің көзі кетіп қалып, қыздың қолынан әлгі қарғыс символы шығып, еркекпен бір нәрсе болып, ішімдігін ішейін десе, одан тамшы да ақпайды. Өліп тұрып, супермаркетке кіріп, ол жақтан да су ішейін десе, шынылардан да түк ақпайды. Ішке Балтазар сықпай кіріп, кейіпкердің өліп жатқанына қарап тұр. Еркек ажал келген түсініп, қолына бір нәрсе салып, аузынан су ағып, арғы дүниелік болады. Мұнда Константин қызға өзінің қабілеттерін кішкентайынан алғаным. Соның кесірінен ата-анасы оны псих ауруханаға жатқызып, кейін өз-өзіне қол жұмсап, 2 минут бойы өліп жаттым. Бірақ тозақтағы 2 минут шексіздік сияқты сезіледі деп, сайтандар мен періштелер біздің әлемге кіре алмайды. Бірақ қаны аралас арғы дүниеліктер өмір сүре алады. Бір шарт бар. Олар ешкімге жақтаспай, шектен шықпаулары керек. Олай жасаса, мен оларды келген жақтарына жіберемін. Сайтандарды өлтіріп, жақсылыққа қызмет етсем де, мен тимекшегемін. Сондықтан өлсем, өз-өзіме қол жұмсаған болып, тозаққа аттанамын. Ал анда менің таныстарым бар деп, жан айқайын сипаттайды. Қаз, білесіз ба, кішкентай кезімде Изабеллада сіз сияқты көріністер көретін еді деп, бастаған сойды қоңырау шалынады. Супермаркетке келіп, әріптестері қызға байғыс еркек ішімдікке тойып, уланып қайтыс болды деп хабарлайды. Джон болса, қайғылы көзбен ненің не екендігін бірден аңғарып, қасына келіп, қолындағы таныс белгіні байқап, Бимен деген досына қоңырау шалып, мынаны анықтап бер деп, қызға егізіңіз қайтыс болған жерді көрсет дейді. Бассейнде іліп алатын еш нәрсе жоқ. Қызға ол өлер алдын бір нәрсе тастап кеткен болар. Егісіңдер ғой деп басын қырап еді. Қыз жоқ, білмеймін деп тұрып, бұлай бір-бірімізге хат тастайтын едік деп терезеге үпіріп қалса, осындай символ шығады. Мұнда Библияның бір бөлігі екен. Әйтсе де ол тозақтың Библиясы. Онда не жазылған? Бимен кітапты ашып, ақыр заман орнап, сайтанның ұлы Мамон дүниеге келіп, мәңгі от жанады деп жазылған деседі. Суреттен әлгі белгіні байқайды. Жалғастыр. Мамонға бұл дүние келу үшін мықты медиум, яғни арғы дүниемен байланыса алатын адамның көмегі керек дейді. Сол мезетте Бименге қонақтар келгендей болады. Отырған жері тықпыршып, үрей пайда болады. Джонға біз саған сенеміз деп телефон қоя салып, оны екеуі басып берсе, байғұстың денесін шыбынғаттап жаны босанды. Арғы жақта мексикандық машинаға отырып Лос-Анджелеске жақындап келе жатыр. Достарынан айырылып, мұңда отқан Джонға қыз келіп, негізі менде де ондай қабілет болған, бірақ мен оны қабылдамадым. Енді қайттан ашуға көмектесіңізші дейді. Джон, ескертейін, оны ашсаңыз қайтар жол жоқ. Арғы дүниеліктерді көрсеңіз, олар да сізді көреді. Қыз келіседі. Оны ваннаға алып келіп, қыз толық шешінейін бе? Жоқ, кіре беріңіз деп оны суға батырады. Қыз біраз тұрып, ауа таусылып, шығайын десе, еркек оны жібермейді. Жан үшін қиналып, енді өлдеу дегенде бір тамшы түсіп, ванна сынып, үсті түтін-түтін қыз шығады. Ол қабілетке иеленді. Өзімен өзі сәл мыңғырлап, қосып кетіп, жаңағы өлген жерге келіп, бір нәрсе тауып алады. Балтазар. Еркек сол жерде әртүрлі жабдықтарды құрастырып, менің достарымды өлтірген қандай екен көрсетейін деп, машинамен келіп, еркек былай істеп, мойныңа қорғаушы амулет тағып, осында отыр дейді. Балтазар бетіне тамсанып тұрған еді, терезе ергендей болып, тұра салып, мен оттан пайда болғам деп, Константин бетіне киелі су сеуіп, шынай әлпеті ашылып, оны қалқындыра бастайды. Жон қалтасынан мынаны алып, жарқылдатып, бетін тегістеуге кіріседі. Мамон бұл әлемге қалай еңбекші? Айт, онда сені көкке жіберемін. Сайтанды онда қалай қарсы алатынын көрелік дейді. Ол, сен дін қызметкер емессің, жасай алмайсың десе, еркек, Құдайым, мынаның күнәларын кешірші деп, дұға оқи бастайды. Ол беріліп, найзаның ұшы деп айқайлайды. Рахмет, айтпақшы, мен күнәларды кешіре алмаймын. Есі алаң деп шық баратса, шіреген, менің мақсатым қыз еді. Сен оны бізге алып келдің, қайта саған рахмет деп оқ қадалады. Кеткен кезде күлге айналып жатқан Балтазар, мен айтқанымдай істедім. Келіскенде мені қайта тілтесің бе деп, бізге беймәлім кейіпкер оны шаңға айналдырып жібереді.
Жоң қызға ол мықты медиум керек деді. Кім болу мүмкін? Амулетін қайда деп тұрған сәтінде деп оны қатты күшпен тартып алып кетіп қалады. Клубқа ыза түрмен келіп Миднайтқа, маған орындығыңды бер. Заңды бұзуға болмайды, Джон. Теңдік шетеп, оны толға қадап, өкпесін қысып алады. Қиналып тұрып, Хеннесси, бимен, сенің де достарың болды. Көмегің керек деп зарлайды. Жарайды деп, бір бөлмеге алып келіп, орындығына отырғызып, ол өз көзімен әлгі найзағайдың қайдан шыққан, және қайда барған жолын бәрін көріп шығып, соңында оның сайтан кейпіндегі адамдарға толы псих ауруханаға келіп, мексикандық оны енді ұстап алайын деген сәтінде, бұлай ұстап алып, Миднайт оны тартып алады. Енді Час Кремердің уақыты келді. Жігіт Джонға арнап, арнайы оқтар мен қаны аралас сайтандарды креспен зақымдауға болады деп пайдалы кеңестер беріп көзге түсіп қояды. Миднайт балақайға, неғыса кел, жұмыс табам саған деп, оларға сыйынып шарып салады. Арғы жақта Анжела дәл сыңар сияқты бассейнге атып түседі. Жолда Джон асығып келе жатыр. Қызған сол арада оқ өтпейтін мексикандық келіп суға тартып кетеді. Егеу тым-тырыс ауруханаға кіріп, Час су бөлмесіне кіріп кресті алып, су қоймасына тастайды. Джон есікті айқара ашып, мен Константин деп қаны араластарды өзіне қаратып, үстерге мініп тозаққа қорыңдар деп өрт сигнализациясын қосып, олар тек бірнеше секундтан кейін оның киелі су екендігін аңғарып, айқай майқалары шығып күйе бастайды. Кейікке берілгендері жақсылап тұрып, жаңа қаруымен сәтті сынақтан өткізеді. Шеттерінен күлге айнала бастайды. Соғысына келгенде оғы таусылып қалып еді, көмекке ізбасары келеді. Балақай өсіп жатыр. Іште Анжеланы суда тұншықтырып, әйел арғы дүниеге өтіп кетеді. Топырлаған сайтандар арасынан бір түрлі біреу келеді де, іште бассейндегі денен қарасы қыз емес, артына қарасы міне қыз, бірақ тек денесі. Қыз ұстап алып, енді оны тұншықтырмақшы болады. Час көмек қолын созып, сыртқа шығарып, тағап тұрып, оған дұға оқып, әйтеуір дегенде оны есіне келтіреді. Қуаныш көпке созылмай, қыз тағы да қиналып, ішіне қараса, Джон ішін ұстап тұрып, дұға оқыса көмектеспейді. Сол сәтте жас балада қосылып, екеуінің талпынысы жемісін беріп, іштегі нәрсе кеткендей болады. Час, мен ғо деп жартылып үлгермеген сойды, белгісіз күш оны төмен жоғары соққылап ауыр жарақаттайды. Балақайдан да айырыламыз. Қаны қарайған еркек қолын шешіп, былай жасап, сені шақырамын деп поза қабылдап, сол мезетте төбеден Габриэл түсе келеді. Джон мұнда кімнің сатқын екендігіне көзі жетеді. Оны мойнына ұстап алып, сендер адамдар Құдай бергенге қанағат етпейсіңдер. Сендер тек өлім аузына келгенде кешірім сұрайсыңдар. Сондықтан мен тозақты жерге алып келуге қолымды созым деп ақталады. Оған Габриэл, сенің шатырың кеткен-ау деген соң, оған жай өпіріп, ұйқыбас позасына жатқызады. Әлі қалмаған еркек, Құдайым білем, саған ешқашан сыйынбадым, бірақ жалынам, маған назарыңды аударшы деп жердегі бір әйнек сынығын байқайды. Габриэл болса қызға келіп, іштегі сайтанның ұлы Мамонды өмірге алып келмекші. Джон екі қолын кесіп, бір нәрсе істемекші түрі бар. Сайтаналардың ұлы жай-жаймен туылам деп қояды. Константиннің қанағып өлімі жақындағанда бір нәрсе болып, Габриэл әлгі пышақты қызға енді тығайын дегенде уақыт тоқтады. Қалады. Жерге тағы бір өтседі. Ақ киінген Люцифер, яғни сайтанның өзі. Джон, сенің жаныңды алу үшін өзім жеке келуді шештім деп, тіптен оған соңғы шылымын тартуға көмектеседі. Джон оған, балаңды алып келейін дедің бе? Саған ұқсайды екен. Арғы бөлмеде Габриэл тағдыр пышағын қолданып, оны өмірге алып келейін деп жатыр десе, сенің кіремей бөлмеге жартылып кіріп, қызды пышақтың ұшынан аман алып қалады. Габриэлге, бұл әлем менікі болады, бірақ қазір емес деп, кеттік балам үйге қайтамыз десе, Габриэл қазір сазайынды берем деп еді, оның соққысы шықпай қалады. Біреу сенің маған кедергі келтіргеніңді қаламайды-ау деп, оның ауылына қайтарып, сарының қанаттары жанып, бассейнге адала кетеді. Темекі құмарға келіп, ал енді бұл үшін өміріңді құтқарайын десе,
Жоқ, Анжеланың егізі Изабелланың жанын тозақтан босат деп жанпедалық әрекет жасайды. Люцифер тілегін бір сәтте орындап, ал не отырсың, кеттік тозаққа жол тартайық деседі. Қысқырып татып баратса, еркек өзімен өзі ауырлап жерге жабысып қалғансың айла. Сол сәтте нұр пайда болып, еркек Изабелланы құтқарып, жанын құрбан еткен үшін жұмаққа жол ашылады. Кетіп баратып, Люциферге мынаны көрсетіп, ырза болып баратыреді. Жоқ, менен оңай құтылмайсың. Сен өлмейсің деп қолын бауырына тығып алып, оның темектен пайда болған ісігін толығымен алып тастайды. Джон оянады. Анжеладан демін алып қайта тірледі. Қызға келсе, Анжела рахметін білдіріп, оған жақындап, сол жағындағы пышақты алайын деп жатыр екен. Бассейн дегенде ұмытып бізге, енді қанатсыз қарапайым адамға айналған Габриэл қаруды беріп, мә, енді өлтірсе ал десе, Джон зік етіп сенсіндіріп, е, осылай ауырады енді, сезетін боларсың деп кетіп қалады. Кейіндеу қызбен шыңда тұрып, оған гүл алып келді ма десек, әлге құрып кеткір пышақты беріп, мынаны ешкім таба алмайтын жерге тық деп, екеуі жақын тұрып, қыз өзі тартылып тұрғанның өзінде газды бәсеңдетеді. Жалғыз қалғанда әркімнің өз жолы бар. Бұны түсіну үшін екі мәрте өліп тірілдім. Библиядағы Құдай не жазса соны көреміз деп қораптан никотиндік сағыз алады. Соңғы кадрда ол өзінің қайтыс болған шәкіртінің қабіріне келіп, оған өзінің от тұтатқышын қойып кеткен сойды, артынан қанат пайда болып, қараса, Чес, періште тәрсіз кейіпте аспанға сап.